красный угол ринга приглашается боец из Азербайджана Сурат Гараев. Хабата спортсмен дәл қазір рингтің көк бұрышқа қазақ елінен Асхат Жантұрсынауды шақырамыз. Вашему вниманию представляю бойцов данного поединка. В красном углу ринга боец 21 года, рост 178 сантиметров, вес 90 килограмм, из Баку, Азербайджана, Сурат Гараев! И его соперник 27 лет, рост 185 сантиметров, вес 97 килограммов, профессиональный рекорд 5 боев. 5 побед, 4 из них нокаутом. Кордай жағынан қазақ елінен Асхат Жантұрсынов. И представляем судей данного ринга. Ешмагамбет Серикжан, Абен Самат, Жакипов Бахтияр. Рефери данного поединка Асанов Махсат. Бүгінгі жекпе-жек кешіндегі 4-ші кездесуге де келіп жеттік. 76-да 2 келіге дейінгі, яғни бірінші ауыр салмақ, дәл өсі салмақта өнер көрсететін боксшылар Асхат Жантұрсынов және оның қарсыласы азербайджандық Сурат Гараев. Асхат Жантұрсынов өзінің бұған дейін 5 кездесуін өткізген кәсіпқой рингте және барлығында жеңіске жеткен боксшы. Жерлесіміз қазір осы бір жеңісті жолды жалғастыруға тырысатыны белгілі. Ал Сурат Гараевті қазір көріп отырсыздар. Міне, біздің Асхатты жақындатпауға тырысып, бірінші боп соққы жасап жүр, чиппен
қимылдап жүр, ал Асхат әдірейіне өз кезегін күтіп, соққысын көздеп жүргенін көріп отырмыз. Тағы да сол қолмен бір қарсыласқа соққы жасап көрді, бірақ әзірге бұл соққылар жалғыз-жалғыздан жұмсалуда. Жантұрсыновтың тарапынан әзірге Жантұрсынов бір жан алысып, жан беріскен бәсекеге бесінші кіріскен жоқ. Бұл кездесу 6 раундқа жоспарланған. Асхат әзірге 7-ші нөмірде өнер көрсетіп, қарсыластың қимыл қарекетін бағамдап жүрген байқап отырмыз. Бұл соққылар қазір Асхатқа тарып жатқан жоқ, барлық соққылары қарсыластың қорғанысынан қайтуда. Және Асхаттың ендігі бәлкім осы бірінші раундтың екінші жартысында белсенді шығар, қазір бірінші раундтың аяқталуына әлі 1,5 минут уақыт бар. У нас заканчивается первый раунд поединка между Асхатом Жантурсыновым из Казахстана и Суратом Гараевым, представляющим Азербайджан. У Асхата Жантурсынова 5 побед на профессиональном ринге. Свою профессиональную карьеру он начал в 2018 году, одержав 3 победы. В дебютном для себя году, в 2019, 2020 по одной победе у него. Ну, не такой прям высокий темп, наверное, связан он также и с пандемией, которая потом разразилась. 6-й профессиональный поединок Асхат сегодня проводит, он нам очень хорошо известен. Мы его знаем по выступлениям в кикбоксинге, в К1, где он становился чемпионом Кубка мира и является мастером спорта международного класса. Вот. 3 года, как Асхат пробует себя в профессионалах, но выступая в кикбоксинге, в К1, у него было очень много нокаутов. А тогда весил он чуть больше, более массивным казался и представлял из себя полноценного боксера-тяжеловеса. В профессионалах Асхат согнал в полутяжелый вес и теперь боксирует в нем и, судя по всему, комфортно себя чувствует. Хорошо работает первый раунд. Аккуратная защита, в которой вязнут большинство ударов азербайджанского боксера. Хорошо взрывается Асхат боковыми, сдвоенный боковой левый в голову, тут же в корпус перевел. У Асхата в углу мы видим Саатбека Музаханова, нашего известного казахстанского тренера, тренера Жанкоша Турарова. Очень опытный наставник Саатбек Агай. Много времени провел в Америке, в Мекке профессионального бокса, знает, как там обстоят дела. В этой части Асхат Жантурсынов 2 боя также провел в Америке, в Остине. В обоих одержал победу. И понимая, что его наставником является Саатбек Музаханов, будем надеяться, что у Асхата Жантурсынова самые главные бои в его карьере еще впереди. Асхат Жантұрсынов және Сурат Гараев арасындағы кездесудің екінші раунды басталды. Асхат әлі де сол қарсыласты күтіп алып, содан кейін ғана шабуға шығуға белшеше кіріскен. Әзербайжанды қанша жерден оны қыспа қалса да, Сурат соққыларын қанша жасаса да, Асхат әзірге асқар емес. Өзінің белгілі ұстанған бір тактикасы бар. Міне, қарсылас қарсы соққы жасаған тұста өзінің бауырын әдемі қорғай білді. Қазір Асхаттың қорғанысынан әзербайжандық қарсыласы саңлау тауып жатыр деп айта алмаймыз. Тағы да Асхат шегіндіре түсті қарсыласын. Ал бұл тұста әзербайжандық та сәл-сәл міне шегініп қарқынын бәсеңдетуге мәжбүр болды. Алдың қолымен джеппен әдемі жұмыс жасап қабылдап жүр. Енді бәлкім бауырдан да бір-екі соққы жасап көру керек шығар Асхатқа, бірақ Асхат әзір белсендер емес.
тағыда жеппен қарсыласы тексеріп көрді, енді өз қорғанып көрген. Әзірбайжандық әзірге бір қадамында шегініп жатқан жоқ. Тамаша қазір Асхат қорғанды бауырдан соққы жасап жүрген әзірбайжандық біздің Асхаттың қорғансын жан жақты тексеріп көріп жүр қазір. Тағы да бауырдан соққы жасады, тағы да біздің Асхат сауатты қорғана білді. Ну, такие довольно опасные удары со стороны азербайджанского боксера периодически. Корпус быстро проверяет печень. Передняя рука временами довольно быстро работает у Сурата. В честь Асхата его защита всегда на чеку была в эти моменты. Ничего критического пока что не пропустил. Аккуратно работает из-за защиты. Азербайджанец проверил опять печень. Асхата тут же перевел двоечку в голову, которая в основном увязла в блоке у Жантурсынова. Все продолжает приглядываться Асхат своему сопернику. Подбирается к нему на нужную для себя дистанцию. Пытается через джеб прощупать крепость своего соперника. Да, и 10 секунд остается. Нужно забрать концовочку. Подсказывает как раз угол Асхата. Но, в принципе, в таких вот неспешном таком темпе этот раунд у нас и закончился. Елорда төріндегі таңты балуанымыз қазақтың маңдай алды бір туар ұлдарының бір олимпиада чемпионы Жақсылық Шкембір батындағы жекпе-жек сарайындағы бокс кешіндегі төртінші кезесу үшінші раундында да келіп жетті. Алты раундқа жоспарланған кезесудің Асхат Жантұрсынов және Сурат Гараев әзербайжандық және қазақ бокс мектебінің түлектері. Әзірге біз сол Асхаттың алғашқы раундтарда екінші нөмірде өнер көрсетіп жүрген көріп отырмыз. Және Асхат бір орында тұрып қалып жүр өкінші көрей. Және осыны әзербайжандық пайдаланып кетіп жүр. Асхатқа ендігі белсенетін кезде жақындап қалғанын түсініп отырмыз. Дәл бұлай сылбыр қимылдай беруге болмайды. Бәлкім Асхат қарсыласты шаршатып барып, өзі шабуылға шығуды жоспарлап жүрген шығар, бірақ біз әзірге шаршайтын Суратты көріп тұрған жоқпыз. Суратта өзінің күшін шамалап жүрген секілді, ал Асхат өз кезегін күтіп жүр. Бәлкім Асхатқа қазір шабуылға шығу керек енді. Оны қазір мұның жаттықтырушылары да айтып жатыр, Асхатқа жасайтын кез келді деп. Ал бірақ соққы жасап жатқан, шабуылға шығып жатқан Асхатты әзірге өкінші көрей көре алмай отырмыз. Встал почему-то Асхат на ноги, мало двигается. Мало движения, видимо, на ножках с его стороны, стоит на полной подошве. Пусть занимает центр ринга, но каких-то активных действий с его стороны мы не видим. Все больше на контратаках старается работать Жантурсынов. Все-таки, по мнению его угла, и вот зрители выкрикивают это. Ну и по нашему собеку мнению тоже нужно немножко более динамично, что ли, Асхату работать. Во-первых, попытаться больше на ногах работать. Во-вторых, джебом. В-третьих, вот таких апперкотов, как только что буквально мы видели, пропускать все-таки Жантурсынову не нужно. Подходит он к сопернику, но подходит без ударов. Да, надо заходить через джеб. И мы видим, что когда нужно, Жантурсынов может взрываться.
Причем комбинация очень жесткая. И практически каждый удар в ней он может, что называется, сразить соперника. Взорвался один раз и тут же опять ушел в защиту. Нужно чуть более динамично работать. Да, правильно подсказывает угол. Не надо давать восстанавливаться. Нужно продолжать наращивать атаки. Вот сдвоенный левый боковой в голову. И тут же нужно добавлять. Да, отпускает Шантурсона своего соперника. Позволяет ему огрызаться, как сейчас. Двоечкой в голову и левым по печени. Только в конце раунда у нас увидели мы обоюдные атаки с каждой сторон. И, в принципе, неплохо Жантурсунов данный бой проводит, но хотелось бы, конечно, чтобы более активно, что называется, первым номером он работал. Не позволял азербайджанскому боксеру огрызаться, не позволял ему переходить в контрнаступление. Мне кажется, это критически важно в сегодняшнем поединке для Асхата. У нас впереди еще несколько раундов, и пока что победа в этом поединке еще не гарантирована Жантурсунову. Он должен ее, что называется, наработать. Алты раундтық кездесудің қазір біз төртінші раундына да келіп жеттік. Алғашқы жартысы артта қалды. Бүгінгі Асхат Жантурсунов және Сурат Гараев арасындағы кездесудің. Асхат бәлкім осы үшінші раундтың ортасынан бастап өзінің қарқынын арттырған еді. Қазір сол қарқынды одан әрі жоғары қарқында жалғастыра түспесе, бұл кездесуде қиын болады жеңіске жету. Әзербайжандық міне күнімдеп жүр. Дегенмен де Асхаттың біз соққылары өтіп жүрген көріп отырмыз. Міне бауырдан соққы жасап көрді. Енді басқа соққы жасаған сәт. Және бұл жерде Асхат жақындаған тұста міне көп бір орында тұрып қап жатыр. Соққыны дайындап жүр, бірақ соққымен жақындамай жүр. Соның арқасында әзербайжандық қазір бірінші болып соққы жасауда, бірінші болып қимылдауда. Ал Асхат осы сәттерде өзінің ойынан айнып қалып жатыр, мәжбүр болып жатыр шегінуге. Өйткені әзербайжандық міне Асхат өзіне жақындаған тұста бір қауіптің бұлтын сезеді, қауіптің артқанын сезеді, содан соң бірден шабуылға шығады. Бірақ тағы да Асхат сол бір орында тұрып қалуын әлде жалғастырып жүр. Бәлкім бабында емес пе екен, бәлкім жақында бір салқын тигізіп ауырып қалды ма екен. Асхатта бір сондай бір сылбыр қимыл байқалады. Нағыз бабында шықпағаны көрініп тұр Асхаттың. Вроде бы подключался в начале Асхат Жантурсунов, но опять замедлился к середине раунда. Нужно постоянно работать. И правильно совершенно угол Асхата подсказывает. Не надо ему отпускать, во-первых, соперника, во-вторых, позволять ему работать. Хорошо, правым апперкотом, левым боковым проверил сейчас готовность Гараева Асхат. Нужно немножко добавлять. Хорошо попал по корпусу. Зажимает в угол. Плотный удар по печени, перевод в голову слева, правый апперкот. Одобрительно кивает головой Гараев, словно подтверждая, что удары неплохие, но все-таки до конца не могут его пробить. Видимо, весь в крови сейчас Асхат. Видимо, нос разбит у него. Нос разбит. И кровь буквально хлещет. Қала берген түсті, өзінде қарсыласының шабуылына тап болды және
дәрігерлер қазір Асхат Жантұрсыновтың мұрнын тексеріп көруде. Қазір не болды екен бұл жерде? Барынша кезекте осы қанды тоқтатуға тырысып бағып жатыр, ал біз бұл жерде мұрны сынып кеткен секілді Асхаттың. Да, похоже на перелом носа, судя по всему, либо на очень жесткое повреждение, потому что кровь буквально залила весь корпус Асхата, и случилось это буквально за секунды. Что говорит о серьезном характере травмы. Асхат негізден өте сауатты бастаған осы раундты. Міне, ауыр-ауыр соққылармен қарсыласты қыспа қалды, бауырдан соққы жасады, одан соң бастан соққы жасады. Бірақ міне қазір кездесу қайта жалғасқан сәт, бізге Асхаттың осы мұрнынан енді соққы алмауын аса маңызды, осы мұрнын қорғауға тұрса да, ал әзербайжандық болса тағы да өзінің соққысын дөп тигізгісі хорошо встретил сейчас көріп отырмыз Джебом Асхат. И на этом поединок у нас, вернее, раунд у нас завершается. Довольно непростой раунд выдался для Жантұрсынова. Много крови. Приходится теперь также еще и до конца поединка бороться с травмой полученной. Но надеемся, что все будет хорошо в углу. Угол Асхата. Надеемся, что Катману удастся кровь остановить. И Асхат должен включить дополнительные обороты теперь в последующих раундах, чтобы обеспечить себе итоговую победу. Бізге қазір Асхаттың бұрышын көрсетуде. Режиссерлер Асхаттың мұрнын қазір оның дәрігерлері қалыпқа келтіріп, қанды тоқтату үшін қолдан келгеннің барлығын жасады. Басты осы жарақат кездесуді жалғастыруға бөгет болмаса екен деп тілейміз. Сонымен 6 раундтық кездесудің 5-ші раунды басталды. Асхат Жантұрсынов, Сурат Гараев. Қазір Асхат тағы да джеппен қарсыласты жақындатпауға тырысып бағуды, ал оның қарсыласын көрдіңіздер ме? Міне тура соққымен сол Асхаттың жаңағы жарақат алған мұрнынан соққы жасауға тырысып бағуды. Очень жестко напирает Гараев сейчас. Несколько таких крепких комбинаций провел он. Апперкот и спрятал в этих связках боковые. Асхат перекрылся блоком. Большая часть ударов увязает в этом блоке, но все-таки удар довольно плотный и пробивает защиту. Опять вызывается доктор, чтобы осмотреть Асхата. Очень серьезная травма, видимо, у Жантұрсынова. Надеемся, доктора продолжат, позволят продолжить ему данный поединок, потому что остается буквально полтора раунда у нас до конца. Нужно Асхату включить дополнительные резервы обязательно, потому что азербайджанец словно почуял, да, вот этот запах крови и старается Асхата не отпускать. Очень много многоударных комбинаций жестких провел за последние полминуты и старается этот успех свой развить. Я Сурат Гараев қазір қан көрсе құтыратын жыртқыштар секілді. Қыза түсті дәл осы 5-ші раунд барысында, және дәл сол мұрнынан көздеп отыр соққыны. Сол қолдың джебімен ақ қазір сол мұрындағы жарақатқа өзінің соққысын дартып үлгерді. Асхат басты жалғастырды. Асхатқа белсене түсу керек, қарсыласқа бас көтертуге мүмкіндік бермеу керек. Да, правильно говоришь, Айбек. Врачи позволили Асхату продолжить поединок. Асхат должен понимать, что это шанс, и нужно ему заканчивать теперь, нужно ему наращивать преимущество и со своей стороны атаковать постоянно, быть в постоянных атаках. Но мы видим опять, вот вроде подзащищался Жантұрсынов и опять встал на ногах. Нужно ему наращивать преимущество. Вот хороший апперкот, тут же обводящий левый боковой, но большинство попадает в защиту ударов. И Асхату нужен точный удар. Нужно переломить ход
неудачно складывающейся второй половины для него. Потому что много ненужных ударов в голову сейчас начал он пропускать. И поединок выровнялся. Я каждый бронда так да аскат турп калып жатыр және осыны Азербайджан сауатты пайдаланып кетуде Жан Тұрсыновтың соққы жасауын әзірге мүмкіндік бермей жатыр Гараев. Жоқ, бұл апперкот діттеген жеріне жетпеді Асқаттың орындауындағы. Перестал работать опять Жан Тұрсынов. А нужно работать ему, нужно наращивать преимущество, нужно работать через джеб. Әлі 40 секундтай уақыт бар, 5-ші раундтың аяқталуына, сондықтан дәл осы раундта да біраз нәрсені шешіп тастауға болады. Әзербайжандық бірақ әлі өзінде тым сенімді, тың қуаты сарпылмағанын да көріп отырмыз. Ал Асхат бір қазір қарсыласқа қолынан келген бар осы ма дегенмен бірақ... Подходит без ударов Асхат своему сопернику. Нужно заходить через джеб, через комбинацию. Зажимает угол. Және әдемі сол қолмен жасаған соққы діттеген жеріне жетті. Ал Асқатқа қазір тағы да бір белсенуге болады. Және осымен біз 5-ші раундтың аяқталған сәтіне куә болдық. Алда соңғы раунд бар, шешу сәт келді. Басты қазір Асқаттың мұрнында қанын тоқтату керек. Содан соң тоқтата отырып оған ақыл кеңесті аямай айтуды да ұмыт қалдырмау керек. Белсену керек Асқатқа, қарсыласқа. Я соққы жасап жатыр, шабуылға шығып жүр. Дегенмен бұл жерде Асқат соққысыз жақындап жатыр қарсыласқа, ешбір қимылсыз. Сондықтан осы Асқаттың соққысыз жақындаған пайдаланып әзербайжандық қазір бірінші шабуылға шығып, соның арқасында Асқатқа соққыларын тартып жүр. Бірінші кезекте біз Сурат Гараевтың соңғы екі раундта Асқаттың осы жарақат алған мұрнын көздегенін көрген болатынбыз. Дегенмен Асқатқа әйтеуір дәрігерлері де дер кезінде көмекке келіп, оның мұрнындағы қанын тоқтатқандай болып жүр. Уақытша болса да әйтеуір жарақатты таңып үлгерді. Сонымен міне соңғы раунд. Асқат бірден шабуылға шықты. Қазір бас көз жоғалтуға ұмтылатын сәт. Белден төмен соққы уақыттамау керек. Тамаша қазір Асқатты қарсы ала білді Сурат Гараев. Ал Асқат болса әзірге тағы да жақындап қалды қарсыласының қасына, бірақ әлі де сол соққысы жақындап жүр. Последний раунд очень активно начинает Сурат Гараев, словно чувствуя, что нужно ему со своей стороны прибавить. И что у него есть все шансы забрать победу в сегодняшнем поединке. Много работает джебом, подключает правую ударную руку. Асхат со своей стороны работает, но подходит прежде без ударов. И уже подойдя через защиту, пытается какие-то удары доносить из своего соперника. Но все это Гараев чувствует, читает. Удачно выходит из ближнего боя и на расстоянии продолжает атаковать Жан Тұрсынова. Обоюдо острые атаки у нас со стороны каждого из боксеров. Жан Тұрсынов провел по печени и перевел в голову. Ну и Гараев не тушуется, продолжает атаковать активно. В очередной раз, в третий раз уже рефери вызывает докторов в ринг. У нас остается буквально 1,5 минуты до конца поединка. Надеемся, что доктора продолжат поединок. И Асхат эти 1,5 минуты использует себе на пользу, с тем, чтобы со своей стороны провести все это время в постоянных атаках, нарастить преимущество, создать прессинг на своего соперника, потому что нужно все-таки чуть больше сделать ему еще за оставшиеся 1,5 минуты, чтобы итоговую победу забрать. Қазір Асқаттың бұрышындағы оның жаттықтырушылары реферіге айтып жатыр. Қарсылас тынығы үлгеретін болды. Әзербайжандықта сен тынығуға мүмкіндік беріп жатсың. Жекпе-жек жалғаса беру керек деп. Бірақ қан тоқтамай жатыр ғой қазір. Асқат адамның денсаулығынан артық ештеңе жоқ. Сондықтан да әрине қарқынын арттыра түскен
дұрыс жеңіске жету мүмкіндігінің жоғары болғанды дұрыс. Дегенмен қазір қан жоса болып шаршалаңды қанға бояғаннан көрі дәрігерлерді Зрителям явно нравится происходящее на ринге. Они Акинов подключается своим болением. Но Асхату нужно продолжать работать. Буквально минута у нас остается до конца поединка. Он, в свою очередь, тоже пропускает удары. Наносит. Секунд уақыт қалды қазір жекпе-жекті өткізуде Асхатқа міне бауырдан әдем екі соққы жасады ал қазір полминуты остается у нас тамаша міне қазір Асхат әдем размашысты бьет Асхат әзербайжандықта қарап қалып жатқан жоқ жауап қайтаруға тырысып бағуда шегініп жүріп Асхат тағы да сол қолмен бір соққы жасады. Попал вроде слева сейчас. Продолжает наращивать сейчас преимущество Асхат. Продолжает производить многоударные комбинации. Но Югараев также не тушуется. Точно попадает справа. Ну и концовка боя. За кем же останется она? Кто возьмет сегодняшнюю победу в таком кровавом поединке? На этом у нас поединок заканчивается. Оба боксера достойны были победы в сегодняшнем бою, на мой взгляд. Асхат продемонстрировал также и недюжинную волю к победе со своей стороны, потому что, несмотря на такую тяжелую травму, удалось ему до конца данный поединок довести. И даже более того, он очень много атаковал в конце. И очень сильно надеюсь, что судьи отдадут победу Асхату. Ну, поединок, как было сказано выше, довольно равный. И я думаю, неравнодушных нет в этом зале абсолютно никого. И все мы выражаем благодарность за этот зрелищный во всех смыслах того слова поединок между Сурадом Гараевым и Асхатом Жантурсыновым. Мы ждем, обращаюсь пока к судейскому столику, решения в подсчете баллов. Я напоминаю, что данный поединок продлился 6 раундов зрелищного и потрясающего боксерского поединка. Хочется напомнить, что для Сурата Гараева это профессиональный дебют, так как Асхат Жантурсынов идет без поражений с 5 победами из 5 матчей, 4 из которых закончил досрочно. Өте сонша сондай бір тартысы кезесі өтті. Жантұрсынов және Сурат Гараев арасындағы бұл Сурат Гараевтың дебюттік кездесуі, ал Асхат Жантұрсыновтың кәсіпқой рингтегі 6-шы жекпе-жегі болатын. Бұған дейінгі 5 кездесуінің барлығын жеңіспен аяқтаған Асхат оның 4-өінде мезгілінен бұрын жеңіске жеткен еді. Бүгінгі жекпе-жек дегенмен өте қиын болды Асхатқа. Мұрны ғанап қазір біраз кедергі келтірді оның өзінің қарқынын арттыра түсуге. Енді қарқынын арттырып қарсыласы қыспа қалып келе жатқанда мұрны ғанап кетеді. Содан соң дәрігерлер Асхатқа көмекке келген тұста оның қарсыласы Сурат Гараев дер кезінде тынығып демалып алып үлгерді. Егер жанкүйерлер Асхатқа қошемет көрсетуде, иә, Асхаттың бұл жерде жанкештілігіне де Жантұрсыновтың жанкештілігіне де қошемет көрсетуге алғыс айтуға болады. Барынша тырысып бақты. Енді қазір төрешілердің шешімін күтеміз. Өте бір сондай толқитын сәт. Итак, по завершению конкурентного противостояния, обращаясь к судейским запискам, судья Ешмагомед Серикжан 60-55. Сурат. Судья Абен Самат 60-55.
54. Сурат. Судья Жакипов Бахтияр. 59-55. Сурат. Таким образом, единогласным решением судей в данном поединке победу одерживает Сурат Гараев! Азербайджан! Сурат Гараев, қазір өзінің дебюттік кездесуінде жеңіске жетті. Ал Асад Жатырсынов алғаш рет жеңіске жетті.